Қазақстанда ағзадағы иммун тапшылығы вирусымен өмір сүретін 24 мыңнан астам азамат тұрады. Бұл тек ресми тіркелгендердің саны. Ал статистикаға сүйенсек, әлемде 42 миллионнан астам адам осы жұқпалы дертпен күресіп келеді. Мұндай ауруға шалдыққандарды әзірге толық емдеу мүмкін емес болып отыр. Тек қарсы тұру шараларын ұйымдастыру арқылы ғана алдын аламыз, дейді мамандар. Елімізде жаппай ағзадағы иммун тапшылығы вирусмен күрес айлығы өтіп жатыр. Мамандар ел аралап, көпшілікке жұқпалы дерттің алдын алу шараларын түсіндіруде. Індетке қарсы жүргізілген жүйелі жұмыстың нәтижесіне соңғы 10 жылдықта АИТВ инфекциясының анадан балаға берілу деңгейі 4 есе төмендеген. Мұндай дерті бар жүкті әйелдердің 98% дені сау баланы дүниеге әкеле алады екен. Соңғы 10 жылда айтывымен өмір сүретін адамдар өлімі бірде бір жарым есеге қысқарды. 80% житстен емес айтывге жұқпаға қосалқы диагноздардан қайтыс болады. Айтатыным, мына осы науқан жүріп атқан кезінде барлық Қазақстан азаматтарын және де Түркістан облысының азаматтарын мына экспресс тест айтывы инфекциясына тапсырыңызды сұранамын. Қазіргі таңда өкінішке орай ағзадан вирусты толығымен жоятын дәрілік заттар жоқ. Сондықтан АИТВ мен житстан науқасты толық емдеу мүмкін емес. Емделуші ең бастысы инфекцияның неден жұғатынын және одан қалай қорғану керектігін білуі қажет, дейді дәрігерлер. Егер де уақытылы осы аталған препараттарды қабылдайтын болса науқастар, қазіргі таңда бізде осы ем қабылдаушылардың ішінде 10-15 жыл бойы осы инфекциямен өмір сүріп келе жатқан науқастар бар. Ұзақ жыл бойы өмір сүре алады деп айтуға болады. Әлемде эпидемия басталғалы қауіпті ауруды жұқтырғандардың саны 77 миллионнан асып жығылады. Олардың қатарында житс пен ілеспелі аурулар салдарынан 35 миллион адам көз жұмған. Ал облыста мұндай дертпен 558 науқас есепке алынған. Бүгінде олар арт препараттарын үздіксіз қабылдап, ем алу үстінде. Түркістан қаласынан Мадина Әсенбек, Нұрдин Ысқақов, жаңалықтар.